Айлы түн. Жазғы аспанда жұлдыздар ерекше жарқырап тұр. Тар бөлменің ауасы тарлығандай әсер еткен соң, ыстықтаған жанар орнынан тұрып терезенің жапқышын ашты. Жалаңаш денесіне ай сәулесі түсіп, ертедегі қор қызындай етіп көрсетіп тұр. Төсекте жатқан Мұрат қыздың сұлу денесіне сүйсініп ұзақ қарады. Жанар болса байқамаған адамдай керіліп ұзақ тұрды. Жанар, жаным, кел мұнда деген Мұрат Жанарды шақырды. Аяғын керіле басқан Жанар Мұраттың қасына келіп жатты. Махаббат теңізіне ұзақ жүзген екеуі шаршап, ентігін баса алмай ұзақ жатты. Біраздан соң Жанар: Мұрат, біз біраздан бері сақтанбайтын болдық. Сен қорықпайсың ба деді. Қорықпа, екі қабат болмайсың деген ол орнынан тұрып темекісін тұтатты. Жігіттің шымырды денесіне сүйсіне қараған Жанар: Мұрат, таң атып қалды. Ертерек кетпесең, жатақхана кезекшісі мұғалімге айтып қояды деп қалатын жалаңаш денесіне кие салды. Амалсыздан киінген Мұрат екінші қабаттың су ағарынан сырғанап төмен түсіп кетті. Кереуетті жылжытып орнына қойған Жанардың ұйқысы ашылып кетті. Қазір бөлмелес құрбылары келеді. Бір бөлмеде тұратын 4 қыз жігіттері келгенде алма кезек бөлмені босатып беретін. Жігітті келген құрбысы еш кедергісіз махаббат бұлағынан сусындау үшін бұл жатақхананың жазылмаған заңы еді. Бозарып таң атып келеді. Өткен түнге риза болған Жанар керіліп ұзақ тұрды. Осыдан бірнеше ай бұрын жатақханада бір бөлмеде тұратын қыздар кешкі астарын ішіп отырып, әр әңгіменің басын қозғап, қыздар жігіттер туралы айта бастады. Кенеттен есік қағылды. Есік ашқан қыз қайта оралып: Жанар, саған бір жігіт келіп тұр, бірақ Мұрат емес, деді сылықтап күліп. Жанар онымен жақында танысқан Серік есімді жігіт еді. Құрбылары қанша айтса да тыңдамай жүрген Жанарға екі жетпен бірде жүру оңай сияқты көрінді. Тек бірін-бірі білмесе болды ғой деп ойлайтын. Құрбыларының бірі құптаса, бірі даттап жүрді. Жігіттерді осылай қатыру керек, бірі болмаса бірі алады деп қызығушылар да болды. Аз уақыт сөйлескеннен кейін Жанар келе сала киіне бастады. Құрбыларына кафеге баратын мақтанып айтты. Түн ортасы ауа оралған Жанар мен Серік жатақхананың алдына келді. Мен ішке кіре берейін, сен су құбырыменен көтерілесің, жарай ма деп Жанар жатақхананың есігін қақты. Бөлмесінің есігін ашқан қыздарға: қыздар, мен үшін тағы бір рет бөлмені босатыңдаршы, сосын сендерге мен де көмектесемін деп қиылып тұрып алды. Амалсыздан қыздар басқа бөлмелердің есігін қағуға кетті. Екінші қабатқа еркін көтерілген Серік терезеден түсе сала Жанарды құшақтап сүйді. Аймаласқан қос дене махаббат теңізіне сүңгіп кете барды. Махаббат ләззатіне қанған екі жас ентігіп біраз жатты. Серік, сен мені сүйесің бе деді Жанар. Әрине жаным, сені алғаш көргеннен бастап сүйіп қалғанмын деп қызын денесін сипалап аймалай бастады. Лапылдап жанған махаббат отына шыдамаған қос қашық жұмақ есігін тағы ашты. Серік таң ертең ерте кетті. Құрбылары өз бөлмелеріне оралды. Түн қалай өтті? Ол кім деген сұрақтары қарша борады. Әңгіменің майын тамызып айтып берді. Құмарлан тыңдаған құрбылары: Жанар, қорықпайсың ба? Мұрат біліп қойса не болады дегенге, бірі болмаса бірі алады елдікке деп керіліп төсегіне жатып қалды. Осылай екі кеменің басын ұстаған Жанардың қызықты күндері өтіп жатты. Бүгін Мұратпен, ертеңіне Серікпен кездесіп, ләззатқа толы түндер таусылмастай көрінді. Серікпен қала бағына біраз қыдырған Жанар жатақхана алдына келді. Әдеттегідей Серік су құбыры арқылы екінші қабатқа көтерілді. Ләззатқа батқан екеуі біраз демалып жатты. Кенет ашық терезеден біреудің көлеңкесі көрінгендей болды. Орнынан атып тұрған Жанар тыр жалаңаш жарықты жақты.
ұры дегендері Мұрат болып шықты. Терезеден ішке енген Мұрат мынандай қызықты көріп тұрып қалды. Үстінде лыпа жоқ жанар қазықтай қатып тұр. Анасынан туғандай жалаңаш серік аузы ашылып төсекте жатыр. Мынау кім? Не істеп жатырсың? Дегенін Мұрат аң-таң. Есін жиған серік: жігітім, сен кімсің? Деп шалбарын кие бастады. Екеуі бірдей жанарға қарады. Үстіне қысқа халатын кие салған жанар безеріп тұр. Айтпасақ та түсінікті. Жігіттер өздерін ақымақ болып жүргендерін білді. Сен барып тұрған салдақ екенсің. Біреуміз азда екеуміздің көзімізге шөп салып жүрген оңбағансың деп серік ашудан қалш-қалш еді. Жігітім, ашуланба. Осы сияқты төрт аяқты малға бола қолыңды бұлғамай-ақ қой, деді серіктің ашу үстінде жанарды ұрып тастар деген Мұрат. Біраз үнсіздіктен соң Мұрат ішін басып қарқылдай күліп тұрды. Ішін басын домалап күліп жатқан жігітті көрген серік те еріксіз күлді. Күлкісін әрең басқан Мұрат: бауырым, екеуміздің үйіміз қарағайдай болған шығар, Ятай, біреу білсе, біреу сенбейді. Жүр кетейік, деп терезе жаққа жүрді. Жанар тұрған орнынан қозғалар емес. Тез жиналған жігіттер Жанардың бетіне былш-былш етіп түкірді де терезеден сыртқа шығып кетті. Жастығын құшақтап ұзақ жылаған Жанар таң ата ұйықтап кетті. Арада апталап айлар өтті. Неге келмей кетті деген құрбыларына: мен оларды қуып жібердім, басқа біреуді тауып алдым, деп қысқа жауап қайырды. Күндізін сабағына барып жүрген Жанардың денесіне өзгеріс пайда бола бастады. Бірдеңе жегісі келеді, бірақ не екенін білмейді. Осылай ойнақтаған бота от басты. Іші біліне бастады. Жанарды жезөкшілікпен айналысады дегендер де болды. Ел аузына қақпақ бола алмайсың, әңгіме қыза берді. Бірде жатақхана коменданты Жанарды шақырып алып, бұнда баламен тұруға болмайтынын айтты. Босанғаннан соң пәтерге шығуға тура келетінін ескертті. Зымырап айлар өтті. Айы күні жеткен Жанарды түнде жедел жәрдем перзентханаға алып кетті. Күшен деймін, бала тұншығып қалады. Күшен деп айқайлаған акушердің дауысын бірін естісе, бірін естіпей жатқан Жанар терлеп кетті. Бар күшін салып күшенеді, бірақ әлі жоқ. Біраздан соң шыр ете қалған дауыс дүниеге жаңа өмір иесінің келген паш етіп перзентханада басына көтерді. Кіндігі кесілмеген қып-қызыл баланы көтерген дәрігер: ер бала, жігіт келді дүниеге, деп Жанарға көрсетті. Шырағым құтты болсын, ұлды болдың, деп медбикелер абыр салып болып жатты. Баланы көргісі келмеген Жанар теріс қарады. Қорқып тұрған шығар деген медбике кіндігін кеспек болып баланы бөлек стол үстіне қойды. Арада бірнеше күн өткен соң медбике емізуге баланы алып келді. Кереуетте теріс қарап жатқан Жанар бұрылмастан: алып кетіңдер, керек емес, емізбеймін, деп баланы қабылдамай қойды. Сасып қалған медбике амалсыздан баланы қолдан тамақтандыруға кірісті. Қарны ашқан сәби бөтелкедегі сүтті қомайғана еміп, терлеп-тепшіп ұйықтап қалды. Балғаяны жайғастырғаннан соң дәрігерге хабарлады. Келмей жатып дүниеге кінәлі болған сәби анасын бір иіскемей-ақ бөлек бөлмеде жатуына тура келді. Осы оқиға бірнеше рет қайталанды. Жанар мүлде баланы емізуден бас тартты. Іңгәлап жылаған сәбидің дауысы оған түрпідей тиді. Жылағанын жақтырмады. Бірде дәрігер келіп: шырағым, саған не болды? Еміз баланы. Қолдан берген тамақ болмайды. Әлі бір рет емізбепсің. Оның не кінәсі бар? Құдайдан қорықпайсың ба, деп аналық сөзін айтты. Әлде болса балаға үйреніп кетер деген үміт. Жанар болса үзілді кесілді қарсы. Қолдан тамақтанған бала салмақ қоса алмады, көп жылайды, іңгәлап жылаған дауысы жер жарардай. Ой, не істейміз? Баланың қарны аш, анау емізбейді, деп айтқан медбике сап-сары сүйкімді баланы жақсы көріп қалғандай. Жылағанда қып-қызыл болып кететінін қайтерсіз, деп барлығы сүйсініп қояды. Жанар баланы әлі қолына алған жоқ. Арада бірнеше күн өтті. Дәрігер Жанарды шақырып алып, бала мен ана махаббат туралы айтып келе жатыр еді. Басымды қатырмаңыз.
осы үшін жас өмірімді өксіткім келмейді. Өзім студентпін, жатақханаға кіргізбейді. Маған керек емес деп безерген күйі дәрігерге қарады. Уақытында медбике бүлдіршіндерді аналарына емізуге әкеліп жатты. Жанардың сәбиін ең соңынан әкеліп анасының қойнына салды. Басқа бүлдіршіндер аналарын сорқыштап, пысылдап еміп жатыр. Жанар болса басында көтерген жоқ. Қарны ашқан сәби шырылдап жылай бастады. Жылай қып-қызыл болып кеткен баланың дауысы жүрек жарардай. Не деген тас жүрек еді. Обалына қағылма, емізсеңші, құлағың керең ба деді. Шыдамай кеткен өзі қатар келіншек. Жанар қозғалар емес. Жылаған баланың дауысына келген медбикеш: не деген оңбаған едің деп баланы алып кетпек болып жатқанда әлгі келіншек: маған беріңізші, менікі жарытып ембейді, мені емізейін деп күлім қағып. Жылай өксіп қалған нәрестені қолына алған келіншек баланың аузына емшегін тосты. Кішкентай еріндерін шүйдіретіп алып, қарны ашқан сәби емшекке жабысып алды. Мына көрініске шыдамайған емізіп отырған келіншек еріксіз күліп жіберді. Сәбиді кеудесіне қысып ескелеп қояды. Қарны тойған сәби мұрны пысылдап ұйқыға кетті. Перзентханада тыныштық орнады. Күздің жаңбырлы күндерінің бірі. Түніменен жауған жаңбыр таң ата қойған. Солтүстіктен соққан жел ызғарлы. Перзентхана іші тып-тыныш. Бүлдіршіндер әлі ұйқыда. Жанарды өзіне шақырған дәрігер: сараптамаларың жақсы, баланың денсаулығы мықты, Құдай қаласа ертең шығарамыз. Бүгінше құжаттарын дайындаймыз. Әңгіме ондай емес, әңгіме сенде. Жассың, алданған шығарсың. Балаға обал қылма, ойлан. Біреу бала сұрап күндіз-түні Құдайға жалбарынуда деп әңгімесін аяқтады. Үндемеген Жанар төмен қарап жылап жіберді. Ертеңіне жетім баладай жеңіл киінген Жанар қолында баласы перзентхананың баспалдағынан төмен түсіп келе жатты. Ешкім күтіп алмады, ешкім де гүл сыйламады. Кең дүниені тар қылған көкірегі қарсы айырылып, өксік қысып келеді. Өзімен бірге палатада жатқан келіншектер терезеден Жанардың соңынан қарап тұрды. Бірі аяп жатса, бірі өзіне сол керек деп жатты. Жаңбыр сіркірей бастады. Құшақтап баланың бетін басып, бас ауған жаққа кете барды. Біраздан соң қала сыртына шығып кеткенін байқамай қалды. Тасалау жерге келіп баланы емізіп, еңіреп жылап жіберді. Ештеңеден қаупі жоқ нәресте тойып алып ұйқыға кетті. Жан-жағына қараған Жанар көзге түсер ешкім болмаған соң қоқыс салатын жәшіктерге қарай жүрді. Қолындағы баланың бетін ашып көрді де сап-сары болып еріндерін сорып ұйықтап жатыр. Баланы ақырын қоқыстардың арасына қойды да жылдам басып кете барды. Бетіне тиген жаңбыр тамшыларынан бала оянып, мазасызданып жылай бастады. Онша ұзай қоймаған Жанар құлағын алақанмен басып, жылаған күйі көшені айналып жүгіре жөнелді. Жылай өксік қысқан бала тұншыға бастады. Қозғала қолын босатып алыпты. Тоңазыған кішкентай қолы қызарып кеткен. Бұл дүниеге келмей жатып, күнәлі болған сәби бұл өмірмен қош айтысты. Біртіндеп қараңғы түсе бастады. Күні бойы аш жүрген осы жердің ит мысығы сәбидің иісін сезіп, қоқыс салған жәшікке жинала бастады. Кезекші бөлімге хабарлаған көше сыпырушы әйел полиция қызметкерлерін күтті. Көп кешікпей жеткен оперативті топ қоқыс арасынан бет құлағы межеленген, қолы білегіне шейін кемірілген нәрестенің мәйітін тауып алды. Тексеру, іздестіру жұмысы басталып кетті. Тергеушінің сұрағына жауап берген көше сыпырушы әйел әдеттегідей таңертең жұмыс орнына келгенін, өзіне бекітілген көшені сыпырып қоқыс төгуге келгенде баланың мәйітін көргенін айтады. Үйіріліп жүрген ит мысықты әрең қуып жүргенін айтып күрсініп қойды. Аудандық ішкі істер бөлімінің бастығына дереу хабарланады.
Кішкене мәйіттің суретін көріп қарап отырған, егде тартқан полковник осты жүргізіп отырған оперативтік топты өзіне шақырады. Мынадай жан түршігерлік оқиға немере сүйіп отырған азаматтың жүрегін елжіретеді. Шақыру бойынша келген қызметкерлеріне өзіне тән қатулықпен қарсы алған полковник: "Мына не деген масқара, дереу табыңдар. 2 тәулік уақыт беремін. Баланы өлтірген адам бостандықта жүрмеу керек. Тағы айтамын, 2 тәулік" деп сұсты қабағымен бәріне қарап өтті. Топ мүшелері жақын жерде орналасқан үйлерді, жатақханаларды, перзентханаларды тексеруге кірісіп кетті. Жанар босанған перзентхананың алдына келген жас тергеушіні әйеліне келген шығар деп ойлаған санитар ішке кіргізбей қойды. "Апай, маған сіздің бастығыңыз керек" деп көйлегін көрсетті. Көп ұзамай ақ халат киген тергеуші бас дәрігердің кабинетінің есігін қақты. Ұзақ әңгімеден кейін тергеуші бала мейітінің суреттерін дәрігердің алдына жайып салды. Баланы жүргегінен таныған дәрігер көзіне жас алды. Қолы дірілдеп, жүрек дәрісін тіл астына салып әңгімесін бастады. Жақында ғана сәбидің дүниеге келуіне көмектескен ол, енді міне оның өлігінің куәсі болып отыр. Дәрігердің жағдайын түсінген тергеуші оны асықтырмады. "Шырағым, бұл бала бізде босанды. Өз бір сүйкімді еді." Шыдамай көзінен тағы жас алды. "Қанша қатаң болам" деген тергеуші де шыдамай теріс қарап көзін сүртті. "Оңбаған ақыры өлтірген екен ғой, о балай." Дәрігер анасының аты Жанар екенін, студент екенін, баладан туа сала бас тартқан емізбегенін жырғылып айтып берді. Тергеу ісінің алға жылжығанына қуанған тергеуші дәрігермен қоштасып, Жанар жататын жатақхананың алдына келді. Керекті мәліметтерге қол жеткізген тергеуші түс ауа полковниктің кабинетінің есігінің алдына келді. "Полковник мырза, тергеу ісінің нәтижесінде бала біздің ауданға қарасты перзентханадан дүниеге келгені анықталды. Анасы студент. Жатақхана комендантының мәліметіне қарағанда жеңіл жүрісті қыз екен. Дәрігердің айтуынша, баладан туа сала бас тартқан, мекен жайы мынау" деп қысқа ақпар берді. "Тез арада қолына кісен салып жеткізіңдер" деген полковник тез арада істі аяқтауын талап етті. Жанар болса, еш жерге кідірместен ауылға баратын көлікке мініп, елге қарай бет бұрды. Жас босанған келіншектің денсаулығының қалпына келе қоймаған болатын. Бас айналып, құлағы шыңылдаумен болды. Терезеге көз салды. Жап-жасыл дала сарғайып құлазып қалыпты. Автобусқа мініп, орындарына жайғасқан жолаушылар әр әңгіменің басын жалып, жол қысқартуда. Кенеттен жылаған баланың дауысы естілді. Жалт қараған Жанар өзі қатарлы келіншектің баласы мазасызданып, іңгәлап, емшек жүріп жатты. "Ұялма шырағым, емізе бер, осы тентек тыныш болсын" деген ақсақал жас келіннің ұялып отырғанын сезіп, теріс қарап ойға шомып кетті. Жолаушылар да келіншек жаққа қарамауға тырысып, далаға көз салды. Балапандай аузына ашқан сәби өзіне тиесілі мамасын аузына салып, терлеп тепшіп сора бастады. Баласының қылығына сүйсінген келіншек баласының бетінен сүйіп, иіскелеп жатыр. Осы көріністі көрген Жанардың жүрегі лүпілдеп аузына тығылды. Кеудесі елжіреп, иеніп, ылғалдана бастағанын сезді. Көзі қарауытып, бас айналып, құлағы шулап қоя берді. Қос құлақанымен құлағын басқан Жанар шыңғырып жіберді. Ауылға жеткенше бірнеше қайталанды. Автобустан әрең түскен Жанар үйіне әрең жетті. Алдынан жүгіп шыққан бауырларымен салқын амандасқан Жанар қора жақта жүрген анасына қарай жүрді. Боп-бос боп кеткен қызын көріп, "Жанар, қызым, не болды? Түрің кетіп қалыпты ғой" деген. Ана байқұс биік болып жатты. "Жай ауырып келдім, басым ауырып тұр" деген сылтаумен Жанар үйге кіріп жатып қалды. Дайын асқа шақырса да келмеді. Ана жүрек бір бәленің болғанын сезді. Кештетіп келген әкесінің алдына Жанар шықпады. "Қызың ауырып келіп отыр, бірер күн мазасын алмаңдар" деген ана байқұс көзден жас алды. Арада бірнеше күн өтті. Жанардың жағдайы нашарлай бастады. Түнде шошынып ойнатын болды, құлап қалатын болды.
Анасы бақсыға барып қазақша емде керек деп шешті. Таң ертең ауылға көшенің шаңын көтерген УАЗ маркалы полиция көлігі келіп жетті. Жанардың үйінің алдына келіп тоқтады. Машинадан полиция киімін киген екі жігіт түсті. Беліндегі тапаншаларын түзеп үйге кірді. Қонақтарды көрген Жанардың анасы сасып қалды. «Сәлеметсіздер ме? Үй аман ба?» деді полиция қызметкері үй иесін шошытып алмас үшін. «Шүкір, аманшылық, төрлетіңдер» деп шай қамына кірісіп кетті. Қараға көз полиция қызметкерлері үйді бір шолып өтіп дастарханға жайғасты. Сасқалақтап Жанардың анасы «Не болып қалды, қарақтарым?» дегеннен басқа ештеңе айта алмады. Түніменен ұйықтай алмай шыққан Жанар таң ата көзленген полицияның келгенін білмейді. «Қорықпаңыз апа, жай тексеру ғой, біздікі» деген тергеуші қоңыр қара шайға қана ішіп отырып, біраз үнсіздіктен соң жасыруға болмайтынын түсінген олар ашығын айтуға бел буды. «Апа, біз Жанарды алып кетуге келдік. Кешірілмес қылмыс жасалды. Қызыңыздың қатысы бар» деп турасын айтты. Болған жағдайды толық естіген ана байқұс көз жасына ерік берді. «Не деп отырсыңдар? Менің қызым ондайға бармайды. Өте жуас қой менің қылқам. Қателесіп отырсыңдар» деді ана қызын жақтамақ болып. «Жуас дейсіз бе? Жуастан жуан шығады деген. Мынаны көріңіз» деп сәби мәйітінің суреттерін дастарханның үстіне тастай салды. Суреттерді көрген Жанардың мамасы дауыс шығарып жылап жіберді. Жанардың қаладағы қылықтарын түк қалдырмай айтып берді. Шешесінің дауысынан шошып оянған Жанар ас үйге кірді. Полиция қызметкерін көргенде еш таңданбады. «Қызым-ау, мынауың не? Не жазығым бар қу құдай?» деп анасы зар илеп жатты. «Жанар, кейін бізбен бірге барасың» деді полиция қызметкері қатуланып. «Маған жуынуға мұрсат беріңдер» деді Жанар. Жас босанған келіншек қой деп ойлаған полиция қызметкері келісті. Қолына шоғым алған Жанар қораға кіріп кетті. Арада біраз уақыт өтті. Шыдамы таусылған полиция қызметкері Жанардың кішкентай сіңлісіне «Тәтеңді шақыр, уақыт болды» деп қора жаққа көрсетті. Кішкентай қыз тәтелеп қораның есігін ашып жіберді. Қыздың шыңғырған дауысына жүгіріп келген полиция қызметкерлері қора төрінде асылып тұрған Жанардың денесін көрді. Жаны қиналған Жанардың көзі ақиып, тілін тістеп қалыпты. Ілініп тұрған денені көргенде Жанардың анасы ес-түссіз жерге құлады. Улап-шулап көршілер жинала бастады. Күздің салқын желінен жасырынған қыз бен жігіт аялдаманы паналап тұр. Құшақтасып ұзақ сүйісті. «Ертең осы жерде жарай ма?» деген жігіт қызды еркелетіп қояды. Қыз жігіттің мойнын құшақтап автобустың келгенін байқамай қалды. Асығыс автобусқа мінген қыз сүйгенмен қолы бұлғап қоштасты. Бақытты жігіт автобус соңына ұзақ қарап тұрды. Орындыққа жайғасқан қыз «Қарындас, сағат қанша?» деген дауысқа жалт қарады. Ұзын бойлы аққұба жігіт жымиып тұр. «Кешіріңіз, сағатым жоқ» деген қыз әдемі жігіттен көз алар емес. «Атыңыз кім, сұлу қыз?» деп жігіт қыздың қасына ұлықсатсыз отыра кетті. «Атым Айгүл» деді жүрегі лүпілдеп әрең. «Айгүл, білесіз бе, осы мезгілде Парижде» деген жігіт қыздың қолынан ұстап құлағына сыбырлап бірдеңелерді айтып жатты. Сыңқылдап күлген қыздың дауысы күзгі ауаны жаңғыртып бара жатты. Автобус екпіні жерде жатқан сары жапырақта үйрықша үйіріп әкетті. Жазығы жоқ сәбидің көз жасында сіркіреп жаңбыр жауа бастады.